қарағанды өйжайы қымбат авиаотынды сатқан үшін 80 миллион теңге төлейтін болды бұл туралы бәсекелестікті қорғау және дамыту жөніндегі агенттік мамандары хабарлады әкімшілік сарарқа әуежай акционерлік қоғамы іскерлігіне қатысты бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі қарағанды облысы бойынша департаментінің тергеу тексеру жұмыстарынан кейін қозғалды тексеріс барысында әуежай 2018- 2019 жылдары ішкі әуе желілері бойынша авиа жанар жағармайын сату кезінде монополиялық тұрғыда жоғары баға белгілегені нақтыланды әуежай өкілі сот отырысы барысында осынау заңсыздық бойынша бұзушылық фактісін мойындады қарағанды қаласының әкімшілік құқық бұзушылықтар жөніндегі мамандандырылған аудан аралық сотының қаулысымен сарыарқа әуежайы акционерлік қоғамынан елу миллион теңге мөлшеріндегі монополиялық табысы тәркіленді 31 бір миллион теңге шамасында әкімшілік айыппұл салынды әзірге сот қаулысы заңды күшіне енген жоқ